Angliyadan kelgan xabarlardan. Kengistik diye bir kölenke boldu. Ot sıyaqtı lapıldap durdu, biraq da ot emes, kölenke bitip ot sıyaqtı jan turgan sıyaqtı beynelendi. Sonda azır kezde kara kölenkelerden örşigen kez eken. Kölenke degenin özü ona lanca ana adamdan kaloriya jılı bölünedi o. Jılı bölünedi. Sonra buna kiyimnin maksatı sol ana bizim sol kölenkemizge көп мындай ақпарат барыптан жаңағы иіс қой ақпарат деген соны жібермеу керек. Сондықтан біз мына киімнің мақсатын өзі сол. Сонда біз өзіміз киім арқылы сол ана иісті өзіміз ұстап қаламыз да, сол өңдей сол ақпарат өңдеп отырады тері. Адам солай жаратқан ғой. Ал қазір ана жалаңаш жүреді, жазда жалаңаш жүреді, қалай болса солай жүреді де әйтеуір суға түсті, сол көлеңкелердің бәрін тастап кетті ғой, иісімен. Иісін тастап кетті. Сол иістер енді мысалы хайуандың өзінен де Алла Тағала қорған жасап қойған, хайуанға белгілі бір жүн берген, жүн арқылы белгіленген ғана ол, ана өзінің иісі өзінің қашқа кетпейді, ол өзін қайтадан қорытып отырады. Ал бізде біз соны әр жерге тастап кетеміз, ойын сауқын. Сол иістердің енді ана иіс қалды ма, иіс дегеннің өзі от, от деген соны айтады да. Иіс от. Қандай нәрсені болсын, мына оттың қуаттылығы сол иісіне байланысты. Не сосын солар енді қазір енді солар өзі қайттан келіп алды. Қайттан келген кезде соны Алла Тағаланың тағда бір бұйрық болған несі адамдар жылына екі рет мұнафықтарды жылына екі рет сыны бір рет екі рет сынасам сонда да түсінбей ме дейді да. Біз ойлаймыз қалай сынайды сонда қалды дейді мұнафықтар дейді да. Сол мұнафық деген біз жер бетінде бәріміз мұнафық енді екі жүздіміз. Екі жүзділігіміз не осы? Бір жүзіміз иіспен кетіп қалады, осы асыл иісімізде тұр, әртүрлі жаман сөздермен. Сол иісіміз қайтып келіп, бізге сол тымау болады, соны қайттан жағамыз. Тымау деген, осы мына коронавирусын тымау деген, сол өзіміздің көлеңкемізбен бірге кіретін нәрселер. Міне қазір осындай әлемді қазір алпартып бастады. Ал сосын бір төрт бұрыштың ішінде бір шағын бір сары тауды көрсетті. Хан Абылайдың мазары деп солай көрінді, осылай төрт бұрыштың ішінен бір көрінді. Осындай алдымен бір төрт бұрышты көрсетті, соның ішінен осындай бір тау сияқты сап-сары шағын тау екен, соны Хан Абылайдың мазары деп түсті. Бірақ та ана ішкі жақты көрсеткен кезде бейне ана екі тауды бүйтіп ортасын ана жолғып теседі ғой, сол сияқты ұзыннан ұзақ іші сондай түбі көрінбейді, ұзынан ұзақ сондай көрсетті. Хан Абылайдың мазары деп солай көрсетті. Енді сол Абылай хан атамның басына соғыс мына нұрдың сондай тауынан несі бар, соның ішіне кіреді. Сонда жалғанып тұр аспанменен. Сосын аспанды көрсетті, осындай түсте көрсетті. Осындай болып тұр да, ай өзі былай осындай түсте көрсетті. Сосын кеңістіктегі ай ол ана өзі былай қозғалмайды екен, осындай мынандай таяқшалардың жылжуымен ана ай қозғалып тұрады екен. Осылар бүйтіп жылжиды екен, сонда ай да бірге қозғалады екен. Сонда мәлім бір шектеулі бір жерлер болады екен, сол жерге ғана жүреді екен. Мынандай болып тіреуіш болып көрінді, осындай айды мына немен қараған, камерамен қарағанда міндетті түрде мынандай осындай төртіне шығып тұрады. Иә, сондай болады екен. Төртіне шығып тұрады. Осындай, сосын осындай және кереге өзі болып осындай бейнеленді. Сонда сол ана сол сәулесі солай болып түседі. Оны Құранда оны ашық ескерткен, ай деген құрманың құраған бұтағы болғанша жүреді дегенде орындарын белгілеп қойды. Айдың сонда өзінің орны ғана бар. Күнде орын жоқ, күн өзі ақ қойды. Кімге қалай біледі, жүзеді көйді теңіз. Осы Құранда осы әрбір сөзбенен белгілегенде, бірақ біз соны шешу үшін ол біз ана қазақ тілін байытуымыз керек. Қазіргі тіліміз мына Абай тілі не бұл рухани тұрғыда бар біздің өміріміздің ішкі өмірімізге, бірақ соған біз ат қою керек. Енді мысалы Абай айтылып өз кезіндегі тілмен айтып кетті ғой, біз соны осы заманда біз соны бейнелеуіміз керек. Ал оған ат қою соны ұғымдарды алу үшін біз енді әлеммен жалғанымыз керек. Ана орыстың сөзі анау кәрістің сөзі неміз деген жоқ, оның бәрі алланың жаратқан сөзі ғой, ортақ оның. Сол мына философиялық тұрған ұғымдарды ана аударма арқылы алу керек, соған жұмыс істеу керек. Мұны
мына жазуучулар койгон философия мектебин соң кызмет көрөйүн. Тилди байытууга жумуш темелген кандай да бирсин, мына биздин өзүбүздүн мына окуу жүйөсүн баарын болсун, баары бул эсептик болот деп көчүрүп алып. Биз латын таңбасынан дейбиз энди, мына ауызсак биз казырамды биз гана дил сактайбыз деген. Сонда бул солардын көлөнкөлөрүнө, эстерине жалганууга төтө жол бол, яны төмөндөтүү. Нәсіл деген қоса не қалады? Біз өз тілімізді, өзіміз таңбамыз әрі қарай дамытуымыз керек та. Міне осы жағынан қан бейлі ел билігі болсын, білімді қауіпсін, осы жағынан біз ана мәңгілікке түстік міне. Сосын қазақ тілі ешқашан өспейді. Қазақ тілі өспейді. Бұндай жағдайда халықтың қадірі демейді. Қазір міне осы аман жоқ сендер келтіріп жатсыңдар, осы шындықты келтіріп жатсыңдар, бірақ әлі терең ұғымды сөздер толық оны меңгере алмай жатырмыз. Сол келген сайын соны түсінуге тұрсақ, әлем халқы осы біздің сөздерімізді аударуға тұрсақ, бұл не деген ұғым? Себебі ол ұғымдарды енді терең іздеу керек болады. Бүкіл қазақтың тарихын қопарып мінекей осыған келе жатырмыз. Ал бисмиллахиррахманиррахим. Аса қан қор ерекше мейірімді Алланың атымен бастайын. Бірінші көрген көрініс қарға, қара қарға. Мынау жишке талға келіп қонған тал жанып кетті. Ана қайтадан солай кезекпе кезек үш талға отыр, үшеуі де солай жанып кетті. Сондай көріністі. Содан кейін көрсеткен көрініс есек, жаңағы қарны қампиған есек жерге нетіп аунайын деп еді, аунай алмады. Содан тұрам деп еді, тұра алмады орны. Сол алдында жерге жұтып қойды. Басына, ну, жұтылған со, басына дейін не сонда со, көріністі. Содан кейін көрсеткен көрініс, Италия елінде ер адамдар тағы ауыру нетіп атыр. Ер адамдар көрсетеді, жаңағы, мынау, көзді ішке қарай тартады екен де, соны шалқалап құлайтын. Ауырдың сондай түрі. Содан кейін мына Иран елінде ауыру ер адамдар көрсетіп жатыр, жұлыннан тартылып шалқалап құлап жатқандар. Осындай көрініс. Содан кейін көрген көріністе мынау Шымкент қаласында жанармайлар жетіспей жатыр, жоқ жанармай. Содан халық ереуілге шығып жатыр, сондай көріністі. Сосын соңғы неде мынау Алматыны көрсетеді. Алматыда да ереуіл халық көшеде жүр. Содан көрсетеді, екі әйел адам, бір ер адам. Жаңағы екеуі дәу болып көрініп тұр да. Ананың қасында адамдар кішкентай ғана. Бірақ ана соларды адамдар көрмейді, ана үш дәуді. Ана қандай дәу болса да, соны ана ереуілде жүрген адамдар көрмейді, сондай көрмейді. Солар ертіп жүр. Сонда бір енді. Сол екі әйел адам, бір еркек адам, дәу жана дәу, адамдар құмырсқадай жанында. Бірақ сол дәу болса да солардан адамдар көрмейді, сондай көріністі. Осы соңғы көрінген көрінісі. Сол мына ереуілге соған дем беретін сол рухани түрде сол дем болып көрсетудің өзі сол бұрынғы нәсілдермен байланысты ғой, сол жалғанып жатыр қазір. Сосын сол халықты сол қазір халық өздерінен көріп жатқан жоқ, арсыздықтан біз осы қазақ халқы өзіміздің тілімізді қадірлемей, біз жерімізді қадірлемей, біз өзімізді дұрыс ұрпақ тәрбиелемей, сосын өзімізден болып жатыр деп жатқан жоқ. Біз ана бұлғалатымыз қоршаған ортаны деп ішіп жеп ішіп жатырмыз деп жатқан жоқ. Ол осыны неге ел біліп өйтпейді, ана неге бермейді, ол құдайдың жаратқан нәрсесі ғой. Ол қалай береді құдай өзі? Бір сосын осыны дәлел көріп жатқан қарға деген бұл ақпараттық жүйе. Біз қандай жерде болсын тазарған сайын мына сұңқарлық деген ең жоғарғы дәрежелі ақпарат, содан төмен түседі қарға деген 450 рзайт өткенмен өмір сүретін ол мына масқарлыққа діншілер. Анау енді ағаш деген үш ағаш деп тұрған сөзі, біз ана осы өзіміздің көркем сөзімізбен өсірген ағашымыз, ал олардың қазіргі осы шариғатпен өсірген ағашы қазақта айтады ғой, мына үш ағаш үш ағашқа ат байламай текті болмас дейді. Үш ағаш қарт байлағын. Үш неге үш ағаш деп айтты? Қазақта мынау тұр ғой, мынау алма үш ағаш деп тұр да. Осының өзінде бір бәрі үшін сол. Олардың үш ағаштары сол ана өспей қалған, ана өздерінің ана есім көтерілмей құлап жатыр. Есектің енді тұра алмай жерге аунамайтын деп, ол енді ол әбден көп болған,
осы білімге мына оқ өтіп кеткен дейді. Ол қазір осы есептік мына бүкіл біздің білімді қауымменен ел биліктің осы қуаты рухани. Яғни ол есептер өлгеннен кейін жайы қалады болды. Амал жоқ. Неге осыған келіп көнеді? Яғни қыспақ түседі. Ала сапыран болады. Ана айтқан әңгімелер өтіріктердің бәрі іске аспайды яғни. Біне білімменен біз өтеміз, сендерді саналы қыламыз, сені рухани жаңғыртамыз деген бәрі ертең соған халық сенбейді, мұның бәрі іске аспайды. Қазіргі мынау осы мазхабтықтардың айтып отқан көбісі өтірікке айналып, мынаны да аят оқысаң, оның сен ана бақытты болып кетесің, мынаның осыларды халық түсіне бастайды. Себебі құдай бақытты қылады. Бұлар өздерін өздерін құдай қылып алды да, сен ана аятты оқы да, сен бақытты боласың деп. Ол бақытты болған үлгісін көрсету керек қой. Кім бар мысалы? Қай имам, қай хазірет, қай емесі арабнадан бақытты болды деген бір адам болса да үлгісін көрсету. Ал сол мың адамның үлгісін көрсетсек те, соған қарсыласып жатқан осы енді бұны хайуандықтан да төменгі алтынды. Хайуанның өзі мына айдағынға көнеді дұрысқа айтып. А бізде қазір енді осы онан да төменгі ал қалды осы. Қарашаның бүгін үшігінгі кешкі ақшам зікірінен келген хабарды жариялаймыз. Бір ер адамның шапаны көрінді. Шапанның ішінен көптеген жылқылар келе жатты бері қарай. Артынша көптеген қойлар келе жатты. Сосын Дінмұхамед Қонаев ата арқылы сол елбілікке сынақ түсе ма, сонда бір адамның солай құлап түскенін көрдім. Шалынып. Қарашаның 7-сі Сүйінбай ата ордасы таңғы зікірден алынған ақпараттар мен көріністер. Сәбида апай, өзіңіз бөлісіп кетіңіз. Бисмиллахиррахманиррахим. Ордаға Арыстан баба келді. Орданы тазалады. Әр қайсымызға дем салды. Күннің қапырық ыстығында жер бетінде қуаншылық белең алады. Алдын алып тасаттық беру керек әр өңірде деген сөз келді. Екінші көріністе Ақтілеу ата келді. Ордаға келушілерді тізбектеп, бір жіпке тізіп, аяқтарының тұсауын кесіп, аяқтан тік тұрғызым деген сөз келді. Үшінші көріністі Қорқыт ата келді, сапар оңдықпен болсын, сәт сапар деген сөз салды. Бүгін қарашаның 4-ті кешкі зікір. Ордаға Баянбай ата келді. Асат аяғымен орданы аластады, қаралық сылып түсірді. Әуелі жерге барып зиярат жасаушылар ордаға келгенде, орда иесі де басқа аруақтарда өте-мөте рахат бір күй кешеді. Өйткені олар ордаға ойпат жердің нұрын ала келеді. Ата бабаға құрбан шалғанда, хатим түсіргенде, Құдай шай бергенде де орда ерекше бір нұрға малынады. Ол нұр ұлық Алладан келеді. Аруақтан ордада жүрген аққу сұңқарлар мен жетеленушілер күш алады. Әрине, егер қағидан сақтаса ғана, ата жолы сахабалық жол. Расул сахабаларға ілескен мұсылманның дұрыс жолда жүретінін айтып кеткен. Ендеше ойнанатын не бар? Даулас кеңдектесетін уақыт па? Әркім өзінің шама шарқына қарай, ата жолына қолынан келген көмегін аямасын. Бүкіл дүние жүзінің әулиелері қолдап тұрғанда, сен қай жаққа барасың? Әбіліс тұғырыққа тіреліп, шашын жұлып, дар еңіреуде. Қарсы шыққандарға қақпан құрылды. Ендеше ойлан, қызылордалық Нұрбол зікірге жалғанып жатыр. Батыл болсын деп кетті Қарамолда Баянбай ата Нұрболға. Қарашаның шүгінгі кешкі зікірден кейін ақпарат жаңалықтан. Зікір деген жалғану тексіз екен. Әдетте біз өте баяу жалғанатын нәрсені зікір кезінде тез жалғанып алуға болады екен. Еселенеді екен. Сосын екі бұрыштың түйілісіп кереге көз пайда болды. Кереге көз айналып, ортасында алты бұрыш болып айналып тұрды. Осындай көрініс болды. Адамның басы және де біздің жеті атамызбен де байланысты екен. Осындай көрініс болды. Әруақтар үлкен ақ киінген аталар Алладан тілеп тұр екен. Сосын мынау тудағы күннің көзінде нұр бар деп түсті. Сосын алтын адамды мүсін жай емес деп түсті. Осы екеуінде бір сол ерекше Алланың бір
қолдауыма сондай бір. Алтын адам деген ол енді айналып келгенде қазақ созақтың шешесі анамыз ғой ол. Онса ең анамыз. Қазақты туған. Қолдау болады деген сол ғой. Оны алтын адам деп соңын үйреп кеткен алтын адам айналып келгенде ол қазақтың анасы соң. Оны мысың бұл әлі ол зиратын баста көтерілген жоқ. Әшқандай оған ешқандай амал жасаған жоқ. Сүйтіп отырып біз ғалымдар бар, біз тарих зерттейміз дейді. Оны енді барында сені аяғына дейін ашық дайын тұрғанды соны анықтау барып сосын барып сонда өзі тарих зерттейтін адам шығады өзі. Құр соны бар затты білмеп кешегі Абылай хан менен тұрған мына Қабанбай батырдың басын алып көтеріп соны енді тексеріңіз сол дұрыс бұрысын анықтап оның Құдайдан белгі болып бұрынғы біздің дәстүріміз ғой енді бұрын ата бабаларымыз солай өмір сүрген ғой Құдайдан маңдай көзі арқылы. Енді Құрашин бұның білімі қағаз ешкім жазбаған орыс жазып білмейді біз деген оның бәрі ол надандық қой енді ал бисмиллахиррахманиррахим мына көрініс көрдім бұлттың арасынан нұр шашты ордаға екі ордаға да нұр кәдімгі жарық болып кетіп сосын гауһар ана келді ақ батасын сыймен сыйлық берісі шашты әйелдер қауымына ата жолдағы қол өнер ұршық қолды қимылдатып мал шаруашылық мал сауы сиыр бие дит жер анаға жалғанып өсімдік бақшаларда нан пісіріп сүт ден шығатын өнім тағамдар құрт ірімшік айран қоспа жент сондай өнімдерді өз қолымен қасиет өзімнің қолымызбен істесек сол дәрумен ретінде шетелінде сұраныс болады дейді басқа елдерге жарнама арқылы жіберсе шетелден көп сұраныстар болады көрмелерге шығарсақ ертең көбейгенде кәсіпке нәсіп келеді дейді басқа ем түсті басқа құлаққа өңешке түсті күміс суымен гауһараны тазартты ақпарат нығайтсын деп қолдауымен батасын салды. Бисмиллахиррахманиррахим. Осы зікірмен дейді мына кісілердің жаралары кесіліп іріні шығып дейді ем шипа жүрді дейді жеңілдік келеді дейді сосын бүйрекке ем түсті деді сосын соқыр ішектің іші тазара бастады дейді қылауыз жақып ата келді ем салып өтті сосын мына порохова дейді кешірім сұрап тұр дейді мына құранды аударған дұрыс құранды аударған әрине оның көп қателіктермен аударылған ана арабтан аударылып дегенде ол енді ол қазіргі міне мына халықтың да бір түсінбей жатқаны мына білімді қауымда надандығы не қазақ тілінен егер де біреулер сол орыс тіліне мейлі қай тілге аударамын дейтін болса сөйтіп келсе өзге ұлттан оларға айтпайсың ба сен әуелі абай мен шәкәрімді сен сона емтихан тапсыр деп енді қазағымыз өзіміз абай шәкәрімізді білмей жатқан кезде қазақтың тілін өзге тілге қалай өзге ұлт аудара алады аудара алмайды ғой арабтың тілінде де сол енді ол үшін сол арабтарға ол бүкіл несін емтихан тапсыру керек қой аударатын адам оның бүкіл жаңағы олардың да өзінің ғұламалары бар солар философиясын арабтың соның барып сөйтіп барып аударса жөн өзің тіліне сосын өзің тілін білген адам ол абай мысалы орыс болса өзінің пушкині бар басқа соларды жетік меңгеру керек а бізде не істейді кез келген қана барады да жаңағы арабты шамалы бір тіл сындырады да болады мен құранды аударып төтелеп мен құранды осылай деген дейді міне біздің қазір осына тыйым салынмайтын себебі осы тілдің құнын бірінші түсіріп отқан дін масқап ел билікпен қазақтың тілінің құнын түсіндіріп отыр себебі өз орнын пайдаланбай отыр абайға тек қана мүсін қояды да а өзі сол елбілік тоқаевтан басқа өздері білмейді сол абай шәкәрім философиядан кейін бәрі құлап қалар еді да философия мектебін ашу керек соған емтихан тапсыру керек кім рухани неған сонда ғана болады міне қазіргі жағдай осындай болып жатыр қабыл болсын бүгін қарашаның бесі таңғы зікір ордаға мағжан жұмабаев ата келді қалам мен орданы аластады қаралы тылып түсірді қазақтың бетке ұстар қаймақтары болашақ үшін күресті сол жолға малын да жанын да салды бастары қосыла қалса айтатындар қазақстанды орыстан бөліп алу болды дербес мемлекет болып өз қотырын өз қасса деп армандады ол арманға біз жете алмадық
келечек урпактан үмүт күттүк. Сол урпак ата жолдуктар, сендерсиңдер. Эң алгачкы карылгачсыңдар сендер. Расулдун жанында жүргөн алгачкы сахаба сыяктысыңдар. Көтөрөтүн жүгүң ауыр, аркалаган аманат өтүлкөн. Бүкүл казак элинин, ондан калса бүкүл дүйнө жүзүнүн тагдыры сендердин колдоруңда. Катарларың сан алуан билим ийесимен толсады. Карапай мий чарбасындагы айылдан баштап, үкмөт басындагы сан түрлү билимди адамдар менен толгасындар. Алла өзі оңдап, аруақ қолдап, осы жолға жүгіретін болады. Біз аруақтар сендермен біргеміз. Тек көңілің пәк, жүрегің таза болса болғаны, деп кетті Мағжан Жұмабаев ата.